Көрші. Көрші, ассалаумалейкум. Әлейкум. Үйде екенсің ғой, звондап ала алмай отырмын бағанан бері. Ертең боссың ба? Сағат қаншаға? Ертең түстен кейін қонақ келейін деп тұрмын ғой, соған бір әдемі бір тамақ жасап берсең. Болады. Иә? Берші. Көңіл күйің жоқ. Тыныш па? Бәрі дұрыс па? Нормально, жақсы. Ондай жоқ еді. Оразаға бір-ақ күн қалды ғой. Иә. Сон жұмысымды ауыстырайын десем, бір дұрыс жұмыс таппай отырмын. Таныстар бар ма? Нағыз жұмыс сенікі ғой, мынау ше, мына жұмысым. Әдемі ғой. Әдемісі, әдемі ғой. Мен дәм көремін ғой, тамақтың дәм көрген кезде аузым ашылып кетеді ғой. Оразаға не қатысы бар ол аспашылықтың? Ешқандай қатысы жоқ. Оразаң бұзылып кетпей ма? Оны ойламаппын мен. Ораза кісінің тамақтың дәмін көру мәселесіне келетін болсақ, Алла Тағала қасиетті Құран Кәрімнің Бақара сүресінің 187-ші аятында оразаны бұзатын негізгі амалдарға тоқталай келе былай дейді. Оразаны ішу және жеу, жыныстық қатынас қатысу осы амалдар оразаны бұзады дейді. Ал тамақтың дәмін көру ішудің де және жеудің де қатарына жатпайды. Егер біз тамақтың дәмін көрген кезде көрген дәм тамағымыздан ары қарай өтіп кететін болса, онда біздің оразамыз бұзылады екен. Ал егер тамағымыздан ары қарай өтпей, тек тілімізбен ғана дәмін сезетін болсақ, онда оның оразаға кедергісі жоқ. Ал бірақтан ешқандай бір қажеттілігісіз әр тамақтың дәмін көруге болады деп әр тамақтың дәмін көретін болсақ, онда бұл мәхрух, яғни ұнамсыз болған амалдардың қатарынан ғалымдарымыз санаған екен. Және сол сияқты Алла Тағала қасиетті Құран Кәрімнің Бақара сүресінің әлгі айтқан 187-ші аятының соңында расында Алла Тағаланың сендерге қойған шекаралары бар. Сол шекаралардан аттап өтпеңдер дейді. Әлгі айтқан үш мәселеден ішу, жеу, жыныстық қатынастан басқа оразаны бұзу қауіпі болған амалдардың барлығы осы Алланың біздерге бекіткен шекаралары болып есептеледі. Рамазан айы мүбәрәк болсын.